қарапайым тригонометриялық теңдеулер. Бүгін синуспен берілген есептерді қарастырамыз. Синустың есептерін шығару үшін оң жақта берілген кестенің көмегімен шығарамыз. Мысалы, бізде былай берілсін. Синус x тең болады 2-ден 1-ге. Онда жазамыз, x тең болады 2-ден 1 дегенмен кестеде дайын тұр. Минус 1-дің n-ші дәрежесі пи бөлінген 6 қосылған пи n. N тиісті z-ке. Бірден жауабын жаздық. Енді қандай жағдайда кестедегі мәнді пайдаланамыз? Ол үшін мына шарт орындалу керек. Синустың алдында сан тұрмау керек, және жанында сан тұрмауы керек. Сол шарт орындалған кезде кестедегі мәнді алып қоямыз. Аргументінде сан тұра береді. Мысалы, синус x қосылған түбірәсті 3 бөлінген 2 тең болады 0-ге. Қарайық, алдында сан жоқ, бірақ жанында түбірәсті 3 бөлінген 2 тұр. Осы саннан құтылу керекпіз біз. Сонда синус x тең болады плюс түбірәсті 3 бөлінген 2 теңдіктен өтіп, минус түбірәсті 3 бөлінген 2 болады. Алдында сан жоқ, жанында сан жоқ, онда бірден минус түбірәсті 3 бөлінген 2 деген кестедегі мәнді қойып жіберуге болады. Минус 1-дің n қосылған бірінші дәрежесі пи бөлінген 3 қосылған пи n, n тиісті z-ке. Өйткені бұл 60 градустағы мән. Пи бөлінген 3 болып тұрған себебі. Келесі, 2 синус x минус түбірәсті 2 тең болады 0-ге. Бірден 0 деген жауапты алмаймыз бұл жерде пи n-ді. Өйткені алдында сан бар, және жанында сан бар. Осы екі санды оқытылу керек болады. Жазамыз, 2 синус x тең болады, минус түбірәсті 2, плюс түбірәсті 2 болып өтеді теңдіктен. Жерден 2-ден құтылатын болсақ, синус x тең болады. 2 көбейтіліп тұрғандықтан теңдіктен өткен кезде ол бөлініп, бөлініп түседі. Яғни түбірәсті 2 бөлінген 2. Шартымыз орындалып тұр, өйткені алдында жоқ және жанында сан жоқ. Бірден x тең болады, түбірәсті 2 бөлінген 2 деген кестедегі мәні бар. Минус 1-дің n-ші дәрежесі пи бөлінген 4 қосылған пи n. N тиісті z-ке. Келесі мысал. Бізге берілген. Синус 3x қосылған 0,5 тең болады 0-ге. Біз қараймыз алдына. Сан жоқ екен, жанында плюс 0,5. Аргументінде сан тұра береді. Онда біз жандағы саннан құтылып аламыз. Синус 3x тең болады. Плюс 0,5 емес, минус 0,5 болып өтеді. Бұл 2-ден 1 деген сөз. Алдында сан жоқ, жанында сан жоқ аргументінде тұра береді. Онда кестедегі мәнді алып, есебімізден шығаруға болады. Сонда 3x тең болады. Минус 2-ден 1 болғандықтан, ол минус 1-дің n қосылған бірінші дәрежесі, пи бөлінген 6, плюс пен. N тиісті z-ке. Есептің шешімі осы жерден аяқталмайды. Өйткені бізде аргументінде 3x болды. Яғни 3-тен құтылу керек әлде. X-ті табатын болсақ, минус 1-дің n плюс 1-ші дәрежесі көбейтілген пи бөлінген 6 қосылған пен. Бұл 3 көбейтіліп тұрғандықтан x-тің жанында теңдіктен өткеннен кейін ол бөлініп түседі. Яғни бөліміне жазылатын жақтар болады. Сонда есептің шешімі минус 1-дің n қосылған бірінші дәрежесі пи бөлінген 18 қосылған пи n бөлінген 3 n тиісті z-ке. Ол бізде е жауап. Келесі. 2 синус x бөлінген 2 қосылған түбірәсті 3 тең 0-ге. Қараймыз, алдында сан бар екен, жанында сан бар, аргументінде сан тұруға болады. Бірінші құтылып алу керек сандардан. Плюс түбірәсті 3-іміз теңдіктен өткен кезінде минус түбірәсті 3 болып өтеді. Яғни таңбасы өзгереді. Енді 2-ден құтылу керек болады. Синус x бөлінген 2 тең болады. Бұл жерде 2 көбейтіліп тұр, онда теңдіктен өткен кезде ол бөлініп, бөлінеді. Болды, алдында сан жоқ, жанында сан жоқ аргументінде тұра береді. X бөлінген 2 тең болады. Минус түбірәсті 3 бөлінген 2. Дайын мәні бар кестеде. Минус 1-дің n қосылған бірінші дәрежесі пи бөлінген 3
қосылған pn n тиісті z-ке. Есептің шешімі осы жерден аяқталмайды, өйткені аргументінде бөлімінде 2 деген сан қалып кетті. X табатын болсақ, n плюс 1-ші дәрежесі p бөлінген 3 қосылған pn n тиісті z-ке. Бұл жерде 2 бөлініп тұрғандықтан, теңдіктен өткеннен кейін көбейтіліп алымына жазылады. Сонда 2π бөлінген 3 плюс 2πn деген жауап бізде D жауабы. Келесі мысал. Синус аргументінде минус x бөлінген 3 тең болады түбір асты 2 бөлінген 2. Қараймыз, алдында сан жоқ, жанында сан жоқ. Бірақ бірден есепті кестедегі мәнін қойып шығарып кете алмаймыз. Өйткені бізде синус, косинус, жоқ, синус ол бізде тақ функция. Косинус жоқ функция. Синус минус альфа болса, оны біз минус синус альфа деп жазамыз. Яғни, аргументінде теріс сан тұратын болса, онда оны алдына шығарып қоюымыз керек. Тақ функция болғандықтан. Сонда мына жерде минус болып тұр ғой, оны алдына шығаратын болса, болады минус синус аргументінде x бөлінген 3 тең болады түбір асты 2 бөлінген 2. Мына жерде минус тұр деген сөз, ол жерде мына жерде минус 1 деген сан бар деген сөз. Яғни минус 1-ге барлығын бөліп жіберетін болсақ, синус x бөлінген 3 тең болады минус түбір асты 2 бөлінген 2. Болды, алдында сан жоқ, жанында сан жоқ. Кестедегі мәнін қойып жазамыз. X бөлінген 3 тең болады минус 1-дің n қосылған 1-ші дәрежесі түбір асты 2 бөлінген 2 метр. P бөлінген 4 плюс pn n тиісті z-ке. Есептің шешімі осы жерден аяқталмайды, өйткені аргументінде бөлімінде 3 қалып кетті. X-ті табатын болсақ, минус 1-дің n қосылған 1-ші дәрежесі p бөлінген 4 қосылған pn n тиісті z-ке 3 бөлініп тұрғандықтан теңдіктен өткеннен кейін көбейтіліп алымына жазылады. 3π бөлінген 4 плюс 3pn. C жауабы. Синус аргументінде x бөлінген 3 плюс π бөлінген 6 тең болады 0-ге. Жақсы, қараймыз. Алдында сан жоқ екен, және жанында сан жоқ. Аргументінде тұра береді. Онда бірден жазамыз x плюс x бөлінген 3 плюс π бөлінген 6 тең болады. Бұл 0. 0 деген жағдай 0, 1 және минус 1 дербес жағдай деп аталады. Яғни оларда минус 1-дің n дәрежесі немесе n плюс 1 дәрежесі деген жазылмайды. 0 деген ол кестедегі мәні pn екен. Жақсы, енді осы жерден x бөлінген 3-ті табатын болсақ, плюс π бөлінген 6-мыз теңдіктен өткен кезінде таңбасы ауысып минус π бөлінген 6 қосылған pn. Есептің шешімі осы жерден аяқталмайды, өйткені аргументінде 3 деген сан қалып кетті бөлімінде. Минус π бөлінген 6 қосылған πn 3 бөлініп тұрғандықтан көбейтіліп түсетін жаққа. Қысқартамыз, сонда x тең болады минус π бөлінген 2 қосылған 3 πn n тиісті z-ке. Бізде бұндай жауап бар екен D жауабында. Келесі мысал. Синустың алдында санды қараймыз. 2 бар екен. Жанында сан жоқ. Мына аргументінде сан тұра бере алады. Яғни бізге алдындағы 2-ден құтылу керек болады. Сонда синус аргументін жазып қояйық. Тең болады. Мына жерде 2 көбейтіліп тұрғандықтан теңдіктен өткеннен кейін ол бөліміне жазылады. Яғни түбір асты 3 бөлінген 2. Біздің шартымыз орындалып тұр. Алдында сан жоқ екен және жанында сан жоқ. Онда аргументін көшіріп жазамыз. 3x минус π бөлінген 4 тең болады. Түбір асты 3 бөлінген 2 кестедегі мәні бар. Минус 1-дің n-ші дәрежесі π бөлінген 3 қосылған πn. N тиісті z-ке. Жақсы. Есеп осы жерден аяқталмайды, өйткені әлі аргументінде π бөлінген 4 және 3 көбейтіліп тұр. Бірінші 3x-ті табатын болсақ. Минус 1-дің n-ші дәрежесі π бөлінген 3.
Енді қараймыз, бұл жерде минус пи бөлінген 4 қой. Теңдіктен өткеннен кейін оның таңбасы плюс пи бөлінген 4 болып ауысады. Плюс пи. Тиісті заттек. Тағы да есептің шешімі аяқталмайды, өйткені бізде бұл жерде 3 көбейтіліп тұр. Енді x-ті табатын болсақ, минус бірдің n-ші дәрежесі көбейтілген пи бөлінген 3 қосылған пи бөлінген 4 қосылған пи n. 3 көбейтіліп тұрғандықтан ол бөлініп барады. Теңдіктен өткеннен мына жерге 3 болып жазылады, бөлімдеріне 3 3 болып түседі. Сонда есеп x тең болады минус 1-дің n ші дәрежесі 3 жерде 3 9 жерде 12 жерде 3. Жақсы, енді осы жерде кішкене қателесіп кетулеріңіз мүмкін, өйткені ортақ бөлімге келтіріп қояды кейбір оқушылар. Осы жерде ортақ бөлім береді. Неліктен ортақ бөлімге келтірмейміз? Өйткені пи бөлінген 9-дың алдында минус 1-дің n дәрежесі көбейтіліп тұрды, ал пи бөлінген 12-де жоқ. Ал пи n-де бұл жерде n бар. Минус 1-дің n дәрежесі болғандықтан алдында ортақ бөлімге келтірмейміз. Сонда есептің жауабы минус 1-дің n дәрежесі пи бөлінген 9 плюс пи n бөлінген 1. С жауабы. Келесі есеп. 8 синус аргументінде 3x плюс пи бөлінген 4 минус 4 тең 0. Жақсы, қараймыз. Алдында сан бар екен, жанында сан бар. Аргументінде сан тұра бере алады. Бірінші жанындағы саннан құтыламыз. Бұл минус 4 болғандықтан жаққа қазір плюс 4 болып өтеді. Так, сонда синус аргументін жазып қояйық. Тең болады 4-ке. Енді жанындағы саннан құтылғаннан кейін алдында 8 қалып кетті. Одан құтылатын болса 3x плюс пи бөлінген 4 тең болады. Көбейтіліп тұрғандықтан 8 бөліміне түседі. 8 мен 4-ті қысқарсақ 2-ден 1 шығады. Болды. Алдында сан жоқ, жанында сан жоқ. Мындай аргументін көшіріп жазамыз. Тең болады. 2-ден 1 кестедегі мәні пи бөлінген 6 30%-тағы мәні ғой. N дәрежесі пи бөлінген 6 қосылған пи n. N тиісті зетке. Есептің шешімі осы жерден аяқталмайды, өйткені аргументінде бізде x қалғанша шығарамыз. Бізде аргументінде әлі 3 бар, және пи бөлінген 4 бар. Бірінші 3x-ті табатын болсақ, минус 1-дің n-ші дәрежесі пи бөлінген 6, плюс пи бөлінген 4 теңдіктен өткеннен кейін, минус пи бөлінген 4. Осы таңбадан қателесіп кетпеу керек көп жағдайда. Пи n, n тиісті зетке. Жақсы, есеп шешімі аяқталмады, өйткені әлі 3 бар. X-ті табатын болса, минус 1-дің n-ші дәрежесі пи бөлінген 6-ның жанына 3 болып түседі, өйткені бұл көбейтіліп тұр, бөлініп бару керек. Минус пи бөлінген 4-тің жанына 3 болып түседі, және пи n-нің бөліміне 3 болып түседі. Сонда есептің шешімі минус 1-дің n-ші дәрежесі 18, минус 12, жерде жаңа жоғарыда айтып кеттім, неге ортақ бөлімге бермейтінімізді, өйткені жерде n бар. Пи бөлінген 8, 12, 3. Бұл жауабы 2. Жақсы, келесі. Аха. Кестедегі мән берілмеген жағдай екен. Синус x тең болады минус 0,10. Егер кестедегі мән берілмейтін болса. Онда не істейміз? Біз бірінші бөлу керекпіз. Синусты біз шығарамыз. Минус 1 мен плюс 1-дің аралығында. Яғни, егер бізге мысалы былай берілсе, синус x тең болады 5-ке деген есеп берілсе, ол минус 1 мен плюс 1-дің аралығында болмағандықтан есептің шешімі жоқ дейміз. Дәл сол секілді синус x тең болады минус 2 болса, оның да шешімі болмайды, өйткені ол минус 1 мен плюс 1-дің аралығында жатқан жоқ. Жақсы, енді мына есеп. Синус x тең болады минус 0,16-да. 6-ға. Есептің басында синустың жалпы формуласы беріліп тригонометриялық теңдеудің. Жаңа алдында сан болмау керек, жанында сан болмау керек. Болса, осы шарт орындалса, негізі мына формула қойып шығару керек. Мұнда біз соны пайдаланып шығарамыз. X тең болады, бізде алдында сан жоқ, жанында сан жоқ. Мұнда жазамыз. Минус 1-дің n-ші дәрежесі арк синус минус 0,16 қосылған пи n. N тиісті зетке. Енді жоғарыда кестеге кішкене назар аударып кетейік. Кестедегі мәндерге қарасақ.
плюс 2-ден 1, плюс 2 бірәсті 2 бөлінген 2, және плюс 2 бірәсті 3. Плюс болған жағдайда дәрежелері n. Минус 2-ден 1, минус 2 бірәсті 2, минус 2 бірәсті 3 бөлінген 2. Терс сан болған кезде дәрежесінде n плюс 1, n плюс 1, n плюс 1 деген сан қосылады екен. Сонда біздің жерде минус 0,16 болғандықтан, онда минус 1-дің n қосылған бірінші дәрежесі болады, сонда минус жойылады. Арк синус 0,16 қосылған n, n тиісті z-ке есептің шешімі осылай аяқталады. N плюс 1, n тиісті z-ке жақсы. Тағы бір мысал келтіріп кетейін жерге. Жоғарыда айтылмаған синус мысалы аргументінде болсын. X бөлінген 2 қосылған пи бөлінген 3 тең болады 1-ге. Жас. Алдында сан жоқ, жанында сан жоқ, онда шығарамыз. X бөлінген 2 қосылған пи бөлінген 3 тең болады. Бізде енді 1 деген кестедегі мәні болды ғой, 90 градустағы мәні метр деп қарасақ. Пи бөлінген 2 қосылған 2 пи. Пи бөлінген 2 қосылған 2 пи n. Бұл дербес жағдай. Енді x бөлінген 2-ні табатын болса, x бөлінген 2 тең болады. Плюс пи бөлінген 3-іміз жаққа минус пи бөлінген 3 болып өтеді. Плюс 2 пи n. Біз енді x-ті табу керек болады. X-ті табу үшін мына бөлімінде 2 тұрғандықтан ол көбейтіліп барады дедік. Сонда пи бөлінген 2-нің алымына, пи бөлінген 3-тің алымына және 2 пиннің жанына түседі. 2 пин. Бұл жерде 2 мен 2 қысқарады. Сонда x тең болады пи азайтылған 2 пи бөлінген 3 қосылған 4 пи n. N тиісті z. Осы жерден есептің шешімі аяқталмайды. Мана жоғарыда айтылды. Қандай жағдайда ортақ бөлімге келтіреміз? Қандай жағдайда ортақ бөлімге келтірмейміз? Яғни бұл жерде n плюс 1 болғандықтан мана ортақ бөлімге келтірген жоқпыз. Енді ешқандай да минус 1-дің n-ші дәрежесі деген жоқ қой деп бес жағдайда. Сол үшін ортақ бөлімге келтіру керек болады. 3-тен береміз. Енді 3. 3 пи-ден 2 пи-ді алғанда пи бөлінген 3 қосылған 4 пи n n тиісті z-ге есептің шешімі болады.